Мен беріп жатырмын ғой. Біз мешітке келіп ренжитін жамағаттар бар, мен бүйтіп жатырмын ғой, сөйтіп жатырмын ғой. Істе, маған мынау дейді. Істеме, маған мынау. Бәрі бізге. Алла разы болсын істейсің ғой сен. Сен істемесең, Алла тағала басқа біреуді алып берсін. Біз мұқтаж емеспіз оған. Біз тек ескертеміз. Құрметті жамағат, істеңіздер. Мүмкіндік болды. Неше түрлі жігіттерді көріп жатамыз. Ренжіп жатады, бір қатты сөйлеп қойсаң, ол осы уақытқа дейін ойланып келді, мен жәрдемдесіп келді, маған бәрі жылы сөйлеу керек, менің алдымда бәрі құстай жорғалау керек деп ойлады. Бір күні оған бір қатты ескерту жасадың, ренжіді де. Ол не істеп жүр, ол міндетсініп жүр істеген садақасына. Не үшін міндетсінесің сен? Міндетсінбе. Міне, құрметті жамағат, бұл өте маңызды нәрсе. Ішіміздің түбінде мынау бір жерде бір ойлап жүрген шығармыз сондай нәрсе. Ол ойды құртыңыз, дереу. Бұдан айырыңыз. Істедіңіз ба, бисмилла істеңіз. Көрдіңіз ба, мәселе осында. Садақа деген сондай нәрсе. Оны ешкімнен міндетсінбейсіз, ешкімнен сұрамайсыз, сұрау Алладан.